Ассаламу алейкум ағайын. Эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елеки. Ғарышты игеру ғылымда табысқа жетіп, ел әлеуетін арттыру Қазақстанның халықаралық беделін көтеру дегенді білдіреді. Бүгінгі хабарымызға Қазақтың ғарыш саласындағы алғашқы қадам жасаған Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, тұңғышқы ғарышкер Тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіров мырзаны арнайы шақырып отырмыз. Тоқа, келіңізбен. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, 55-37-10 телефонына хабарласуға болады. Тоқа, қазақ азаматтар сұрап жатыр. Қайда біздің Тоқтар Әубәкіров? Қайда жүрсіз? Қазақстанда. Қайда жұмыс істейсіз? Жұмыс істегенім. Осылы көршілес ғимарат Қазақстан компания, ұлттық компаниясы, Қазақстан темір жолы деген жерде президенттің кеңесшісі болып мен бір жыл істеп жүрмін жұмысты. Кеңесшісі? Кеңесшісі болып. Мамин мырзаның кеңесшісі? Мамин, иә. Асқар Ұзақбайұлының кеңесшісі болып жүрмін. Мына қазіргі үлкен саясат бойынша бүкіл транспортты бір ұлттық компания игеру керек дейді. Солай болатын болса, мына аэродромдар, оның бүкіл ғимараттары, аэровокзалы бәрі сол біздің қоластымызға кетейін деп отыр. Сонымен сол жерден Ұзақбай Асқар Ұзақбай мені шақырды да айтты осындай осындай салада сіздің көмегіңіз керек болады деді. Оған мен қуанышпен келісімді бердім. Тоқа, ертең 12 сәуір ғой. Иә. Сондықтан біз ескалайық деп едік сіздің 1992-93 жылғы 2 қазанда көз алдыңызға елестетіңізші осы. Түнде ұйқы қалай болды? Ұйқы жағы тамаша ғой әлі. Бірақ әрине 91-ші жыл дегенде 2 қазан күні маған ерекше болып келеді. Неге десеңіздер, мен жалғыз өзім ұшқан жоқ. Ұшқаным бүкіл Қазақ ұшты ғарышқа. Сонымен мен өте өзімше бақытты азамат деп өзімді санай аламын. Неге десеңіздер, қазақ халқына, қазақ халқын анау ғарышқа шығарған мен болатынды. Оның арқа, оны жағдай жасаған бәрі біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ол кісі маған өзі айтты: Тоқтар, саған да керек жоқ, маған да керек жоқ, мен президентпін, сен мынау кеудеңде андайындай жұлдыздар бар, саған да керек жоқ шығар, бірақ қазақ халқы 30 жыл армандап еді, қазақ қашан шығады ғарышқа деп. Осы жағдай міне түсіп отыр. Сен қазақ үшін ғарышқа шығуың керек деді. Әрине келісімді мен бердім. Оңай болмаған шығар енді. Әрине оңай болған жоқ. Мынау қиыншылықты бәрін айта берсе, жалғыз бір биттей жерін айтып кетейін. Дайындық сондай енді күшті болды. 6 айдың ішінде ұшу керек болды. Сол 6 айдың ішінде дайындықты біз күні түні деуге де болады. Дайындалдық Талғат әкеміз. Мына сағат 8, таңертең 8-ден бастап сағат 12 бірге шейін біздің оқуымыз жылжи берді. Неге десеңіздер, бәрін игеру үшін уақыт жетпеді. Сонда гостиницада сағат 7-ден бастап 12 бірге шейін біздің ұстаздар келіп бізге сабақ беретінді. Сонда сағат 1-дің кезінде қалай құлақ қалғанымды білмейсің. Таңертең тұрсаң киіммен жатырсың, ойбай шешінбеппін ғой деп сонда ғана түсінетінсің шаршағаныңды. Ал енді сізге басқаларына қарағанда сізге оңай шығар деп ойлаймын. Себебі сіз оңайшылығы былай болды. Анау мен 30 жылдай бұрын ұшқыш болдым, оның ішінде 17 жыл сынақшы ұшқыш болдым. Олай болатын болса, мына космонавтардың дайындығы бәрі менің басымнан өткен. Парашют дейсіз ба,
центрифуга, анасы масы, ол бәрі басымдан өткен, оны бәрін өшіп тастады. Мен жалғызғанның дайындығымна біздің кораблмен станцияны игеру. Соны бәрін дұрыс болу үшін, және мен Нұрекемен келіскенім былай болатын болды. Жай Нұреке, біз қазақ халқы шығайын деп отыр. Жай мен бағдарламасы шықсам, содан кейін айтады, бұлар жай шықты бұлар деп. Ол кісі Өмірзақ Махмұтұлына айтып, Сұлтан Ғазин, біздің енді үлкен ерекше бір ағамыз бағдарлама дайындады дегенде ол айтты, бәр дайын. Соң осы Мәскеуден 300 адамдай біз келіп, бәрі ғылыми адамдар осы Қазақстан ғарыш деген бағдарламаны осы жерде дайындадық. Сол сондай мықты бағдарлама болып, ғарыш қашты. Менен кейін Талғат оны жалғастырды. Талғаттан кейін басқа балалар шып жүрген бәрі жалғастырып, сонымен мен айтайын, біздің ғылымдар өте мықты өзінің дайындығын көрсетті. Жоқ, сұрақ бар екен, көрермен тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Уалейкум салам. Тоқтар аға, мерекеңізден келе жатқан. Рахмет. Тоқтар аға, мен сізге сұрақ қоймақ едім. Өзіңіздің жанұяңыз туралы айтсаңыз, және де сіздің жолыңызды қуған ұл қыздарыңыз бар ма, соны білгім келеді. Бұл Шымкент қаласынан. Жақсы, рахмет. Жанұям туралы енді айтсам, шыны керек, менің жолдасым орыс, орыс қызы. Ал әрғай жалғастыра берсек, екі ері балам бар. Үлкені 77 жылы 14 желтоқсанда туған. Тимур деп оның атын менің үлкен апам берді. Екіншісі 82 жылы 2 февраль күні туып, оның аты Михаил. Енді түсінетін шығарсыздар, айналайын көрермендерім, неге Михаил деп қойған? Менің ол жолдасымның папасының аты еді. Оныңда қойған менің үлкен апам, Бекен деген апам. Ол кісі қазір ана дүние кетіп қалды, бірақ екі ұлымдың да атын сол кісі берген. Ол кісі берген сөз, мен хауп солай болады деп жасамын. Немерелерді айттыңыз сіз? Өзіңіз енді? Жоқ, енді үш немерем бар. Енді үшеуі де бірақ қыз бала болса да, анау кішкентай, енді копия дейсіз, тартады екен, атасына тартады екен немерелері. Сол енді қызығы. Содан кейін олардың бауырмашылығы, әке шешесінен жақсы көреді. Жақсы көрмейтін жан жоқ. Бірақ енді ата дегенде таңертең тұрып ата дейді, кешке келсең ата деп, құшақты аташка деп құшақтап менің қойымдан шықпайды. Тағы да телефон сұрақ бар екен. Тыңдап отырмын. Құрметті, ассалаум алейкум. Уағалейкум салам. Тоқтар Оңғарбаұлы, мен Қарағанды облысы Шеті ауданы Ақжал деген жерден, өзіңіз 2009 жылы келіп Керней бабаның асында қатысқан ақсақалдың біреуімін. Әрине сіз бүкіл қазақ халқының, оның ішінде мұсылман мемлекеттерінің мақтанышысыз. Мен бірінші мына өзіңізді көріп отырып, біз қуаныштымыз сіздің мына эфирге шыққаныңызға. Басыңыз аман, деніңіз сау болсын, жұмысыңыз жоғарылай берсін. Ендігі менің сізге қоятын сұрағым, сіздің біздің ауылына дайындалып еді ғой, тағы да ғарышқа ұшамын деп қазақ азаматтары. Содан не хабарыңыз бар? Олар тақау уақытта ұша ма? Өкінішке орай, меніңше тақау уақытта ұшатын жағдай болмай жатыр. Осында Айдын Айымбетов деген азамат мына ғарыш саласында жұмыс істеп жатыр. Бірақ дайындық көптен бері көп болып кетті. Оларды қайтадан ұшыру үшін енді қайтадан дайындау керек. Бәрі күнде-күнде технология тұрмай орнында, бәрі өзгереді. Қазір зымырандар да басқа, корабльдер де басқа, анау шүрген қарқаралық станция да басқа.
Onu endi kazı tağı köp uaqt kerek onu yeri üşün. Al ekinşi jigitimiz ol Muhtar Aymakhanov degen azamat ne bolsa da endi janımdı bersem de şam dedi. Oğan men köp at salısıp kömektesip jürüm. Oğan bükül kosmonavt atryadı kosılıp Qorş jağınan Kirişkov bar, Leonov bar, bärde kosıldı. Şatalov bizim osı Kazakstan'ın tuması bärde kosılıp kömektesti. Ol Orıs Resey azamattığını alıp kazır mına kosmonavt atryadına kireyin debet, bırak bizdiñ jaqtan, bizdiñ jaqtan Kazakstan'dan ulttık qarış agentsinin kat kelipti. Olsa biz sizlerge hareket jasaymız dep. Sonmen men tüsünbey kaldım. Ne sebepten biz Kazakstan kazakka jol berbey jatkanımız. Orıstar berip jatır. Mümkinçiligin bärin bükül orıs bolup kömektesip jatır. Biz nege sol o kişige sonday hareket jasagan men tüsünbeyim. Siz sülestiniz mi birimin? Talgat ben Aldana. Talgat ben sülestim. Ede bär. Sebepter var mekin? Men sizlerge aytatınım. Mınau Talgat osına kelgen sün men oylap edim. Äri bizdiñ endi tanıstığımız, joldaştıkty jay koya turayık. Endi onu tüsünip oturum. Ya. Anau Olimptiñ jogarına mindim degen sıyaktı bolıp ketti de. Bir kabar jok. Telefon jok. Zvandasam almaydı. Hiçkim kospaydı. Енді мы жерде көп деген ұлттық ғарыш агенциясы енді презентация жасап жатыр. Соған бір рет мен әлі болған жоқпын, шақырған жоқ. Мына жерде не үлкен көрме жасапты. Сол көрмеге кеше маған осы хабардың екі азамат айтады. Доктор аға, біз Talgat ağamızga sorak koyduk. Ne sebepten sizdiñ gana bükül neñiz? Siz gana çıktıñız ba? Siz be birinşi qarışker? Siz emessiz. Anau uşkan Tohtar Obakerov. Ne üçin sonda onun bir jerde osı bir nesi jok? Выставкада. Дұрыс айтты. Дұрыс сұрақ қойды. Talgat aman geldi, dırs emes sizdiki. Aman geldi lan. Ya, jok endi menimşe енді бірімізге біріміздің көзқарасымыз ерекше болу керек еді. Мынау достық деген әрдайым осы үзілмес болу керек еді. Бірге ұштық, бірге жүрдік, бірге тұрдық. Енді мен кінәлі емеспін. Мен дайын болған бірінші ұшқаныма. Сонымен енді әрі қарай оны мен ойлаймын түзейтін шығар енді осы хабардан кейін. Иә. Тока қарсы саласында игерудегі елімізде қандай жұмыстар істеп жатыр? Хабар барыз ба? Менде хабар жоқ. Мен сіз сияқты осы газеттерден, интернеттен, мына теледидардан ғана білем. Неге десеңіздер, бүкіл ана жолдастарым бұрынғы, мен өзім сол ғарыш агенциясына тағайындаған жұмыс қазір олар да бірінші орынбасар болып жұмыс істеп жатыр. Бірақ олар қорқат, ешкім де маған қатынаспайды, ешкім телефонды алмайды мен звондасам. Тоқа, мына Вашингтондағы дүниежүзілік авиация мұражайында алтын әріппен сіздің фамилияңыз жазылып тұр. Ал мынау үшінші болып, осы 10 адамның ішінде небәрі. Ал мына Discovery-ден көрсетуді жиі. Онда сіздің фамилияңызды өзгеше деп. Себебі неде білесіз? Оны мен білмеймін. Discovery-де енді біраз орыстардың қатынасы бар ғой. Иә. Ол кезде олар біраз әсіресе 90-шы жылдары мынау басқа ұлттың бәрін өшіргісі келіп тастады. Жаңа содан кейін 2000-шы жылдарынан бастап көзқарасы жылыды. Неге десеңіздер, үлкен-үлкен біздің президенттер үлкен шартқа келісімге отырды. Біз жолдаспыз, біз тұтас енді бір халықпыз деген сияқты. Қазір таможенияда міне бірлік бар. Екінші экономикалық жағынан бірлігіне жатырмыз. Олай болатын болса, енді бір мемлекеттің ішінде жаңа ғана айтып келе жатыр. Аубакиров істеп еді осыны, Аубакиров жасап еді осыны деп. Ол мына жуырда 100 жылдығы болды авиацияның ресейліктің. Сонда барғанда
Olar endi tikeli özleri aytı. Mana Resiyge köp at salışkan aviasa jağının mana doktor Oğarbayulu Aubakirov ol osunday osunday waqttan osunday osunday waqtqa şekeyin anınday jumıs dedi. 50 samolyottun nitken ekensi, ispitan jasagan ekensi. Ya, sınaqtan ötküzüp, ya. 50 şaqtı şaqtardı sınaqtan ötküzdüm. Onun içinde en belgili mana 29 MiG-29 ve MiG-31 ol samolyotlar bizde de var. Dünya yüzünde hali MiG-29'du jeñetin. Hali MiG-31'di перехватчикти hali hiç kim jasap jasay almadı. Amerikanlar bastadı. Oğan 20 yıl vaqt böldü. Sol 20 yılın içinde samolyot bolmagansın, sonra keyin onu koydu. Bırak biz onun jalgasında jasağamız. Al mına kreserge qalay oturgysız? Men bir oqqanım bar. Uşıp kiyatırmız is. Ana kreserdi görsem, spişkinin korobkasın dey, ne bari biz tür. Soğan qalay oturgız? Birinci rett oturgızım. Fizikanın zağına mınau jaqındaganda bükül bari ösedi qoy. Ürkün dey. Ana jerde men özüm tan qaldım. Мынау крейсер әжептәр енді үлкен корабль ғой. Соған келе жатқанда жақындап, енді көргенімде алсан емес көргенім, жақыннан көрдім, бірақ одан бері жақындай беріп едім. Крейсер азайып барады, төменде кішкентей болып бара жатыр. Кішкентей анау сіңкен қарабы сияқты болып қалды. Не себепті екен, содан кейін ғана мен түсіндім. Мен o konatın jerdiğine gördüm. Bärin istap, ana jerdiğine. Nege deseniz, bärde su koy. Yeah. Su bolsa ana konatın jerdi taup, a konatın jer mınau kölemi 15 metr gana. So jerge kondurmasan ketip kalas. Ketip kalas, dar qaray. Ya. Sol sebepten bolmaydı qoy. Не, талай бол, талай рет болды ғой, болмайтыны. Бірақ енді Алла Тағала сақтап, мына ата-бабаларымыздың әруақтары сақтаған шығар. Сол қазақтың әруағы, меніңше ыңғай қазақ әруағы қолдасын деп мен өзімше сиініп жатынды. Әрдайым бірде бір ұшқанда мен ол сөзсіз ұшпайтынды. Сол кезде, сол кезде таңғы мен бірінші естіп отырмасын сілейді. Енді бәрін оны жариялай бермесін. Партияның мүшесі болдым ғой, коммунист. Кімге қайта? Өзі айтуға да болмайды ғой. Оны айтсаң, содан кейін пәлеге қаласың ғой. На тоқа қарышты бағындырудағы жанталаста кеңес үкіметі кейбір сәтсіз шұрымдар болғанын сіз жақсы білесіз. Иә. Ал оны көп нәрселердің барлығы құпиялы түрде жабық болды. Talay azamattar ketti. Sonuç için sizlerin de yoldaşlarınız bulan çıkan diye bu ne? Onu kazı değil mi sizge ait almayım. O endi bir jabak türde, kufiyat türde bu materyal, onu jariyalı okup olmaydı. Ne gidiyseğinizdir, kısının köngülünü ültüp dügün, o, bulay, öte dürüst demiş çıkar, onu sayasatlı men düşünüm, oğan men kol oyam. Ya biz айттамызда айт бүжүрмизде Гагарин биринчи болду, биринчи жигит чыгып, биринчи жигып жерге келгени. Менимше осы 12 сәуір күн бүкіл қазақстандардың күні деп санаймын. Не себептен? Бұл күн Қазақстаннан сол Гагарин ұшты. Сол зымыран Қазақстаннан қазақтың жерінен кетті сол ғарышқа. Одан бұрын 57 жылдан бастап көп зымырандар ұшты. Жер бірінші жер серігі осы қазақ жерінен көтерілді. Олай болатын болса біз неге отряд космонавты? Мен ойлаймын, Қазақстан бүкіл көлемі болып отряд космонавтына кіреді. Космонавт отрядына. Солай. Ал жігіттер кеткен жігіттер көп. Өте көп. Бәрін айта берсеңіз,
biraz oyga keldiret, bırak jañalık ıngay jañalık kay jerde bolsa da jandı alıp ketedi eken. Bir jañalık kelu üşin sen oğan baga ne tölöwün kerek. Ol bırak aviatsiyada karşı salasında ol jan. Kisinin janı. Мен естім бар, сіз ұлы Армстронгпен кездестіңіз ғой. Кездестім. Ал сіз білмейсіз бе, есепті мұсылмандыққа өткен? Жоқ, өткен жоқ мұсылман. Өткен жоқ па? Өткен жоқ. Ол жай сөздер мен ол кісімен тікелей сол сұрақты қойғам. Айтады, сіз анау неге айға қонғанда сіз бір азан шықтың, бір дауыстар естідіңіз анау мынау деп соны бәрін етемін. Жоқ, ондай болған жоқ деді. Иә, енді біреудің, ана діншілік кісінің біреуі, соны бір орысша утка дейді, қазақша үйрек жіберген, сонымен ақырындап ол өсе береді, өсе береді, бір кезде ойбай дауысы емес, ойбай бірдемені көріпті, ойбай ол оған бірдемені айтыпты, ойбай келесі аласы барып ол мешітке барып дін мұсылман дінін алыпты деген көп мен естігенім бар. Олай емес, ол кісі енді кетті осы дүниеден, иә, кеткені ол христиандық болып кетті өзіне. Тоқа, мен қоғамда жүрміз ғой, сіздің мінезіңізді жақсы білеміз. Әлгі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы айтады ғой, өзі айтады, біз қазақ халқы жылқы мінездіміз ғой деп жиі айтады. Шайнап та жібереміз. Иә. Иә. Теуіп те жібереміз. Ал енді бірақ қоғамда көп нәрсе істеніп жатыр ғой. Біз енді ашылса кейбірді айтып жібереміз. Содан кейін жаманатты боламыз. Қазір кішкене сіз өзіңіз қалай мінезіңіз қалай қазір? Мінезді енді әкеме шеше берген мінезді ереке енді ешкім өзгерте алмайды екен. Мен өзгерткім келсе де ол өзгермейді. Бірақ мынау жастан жас қосыла бергенсің, сен бүкіл өтіп жатқан дүниені басқаша көреді екенсің. Неге десең, басыңнан өтті, жолдастардың басынан өтіп жатыр, елдің басынан өтіп жатыр. Оны бәрін оған баға бере алатын болсаң, сонда сенің де көзқарасың ерекше болады екен. Сонымен әрине мен мінезім өзгерген жоқ. Бірақ қазіргі қиындық уақытта бүкіл дүниежүзінде қиындық болып жатыр. Қазір бәріміз қазақтар төбелесіп кетсек, онда қазақтан құрылды деп санау керек. Бәріміздің басымыз бір болып жиналып бір мына жұдықтан шығуымыз керек. Бір алақандан бес саусақ шығады, солай болуымыз керек. Соған мен енді қазір соны мен түсініп отырмын. Соған атсалысасын азаматтың біреуі болып жүрсіз қазір. Иә, көп мына дұрыс демейтіндік бар. Көп мынау қарасаң отырған министрлер өз орнында отырмағандар көп. Басқа жерде отырғандар жол жай ғана орындыққа өзін өзі байлап қойғандар бар. Бірақ оған енді оның бәрін айта беруге енді басқа кісілер бар шығар, айтатын. Айтатындар ел бар, азаматтар бар. Азаматтар бар, оны айтсын. Басшылар өзі айтады. Иә. Ал бүгінгі қозғалыстан қонағы болған тұңғыш қарышкер, халық қаһарманы, кеңес одағының батыры Тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіров. Келесі кездескенше аман сау болыңдар, құрметті көрермен.